Сіздің ерлігіңіз, отан сүйгіштік қасиетіңіз, бұл бүгінгі республикамыздағы қайта құру кезіндегі тарихи тапсырмаларды орындайтындар үшін үлгі. Сіздің даналығыңыз, шыдамдылығыңыз, өмірлік бай тәжірибеңіз көп ұлтты Қазақстан халқының өркендеуінде бірлік пен тұрақтылықты жандандыру көзі болып табылады. Қазақстан Республикасы президенті, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қанжар қалды қайысып, семсер қалды майысып, қан қабақтан төгілді, ерлер жанынан түңілді, аш күзендей бүгілді. Екеуінің ақ сауыт шығыршықтан сөгілді. Сол уақыттар болғанда, артық туған қобыланды, майзасын ырғап ендірді, қазанды аттан төндірді. Ержан көкесінен батырлар жырын тыңдап өскен баласағадат, тұлпар мініп ту ұстаған бабалар аманатын арқалап, өзі де батырға айналарын біліп беді, әрине білген жоқ. Сағадат Нұрмағамбетов, заманның өзі тудырған батыр, қазақ үшін қашанда жүректерден биік орын алған қымбат есім. Сағадат Нұрмағамбетов қандай атақ пен даңқтың егері болса да, бойынан қарапайымдылық аңқып тұрған, тұлғасы ерекше жандардың бірі. Ол өмірдегі баға жетпес асылдарымның бірі, туған елім дейді. Туған жеріміз Қазақстан, Ақмола облысы, Ақкөл ауданы, Қосмауыл деген жері бар сонда. Мен жас кезімнен жетім қалдым. Әкем мен туысымен өлген, шешем 6 жас кіргенде қайтыс болды. Сонымен ағамның қолында болдым. Оны менен 18 жасқа, 17 жасқа дейін бірге, 41 жылы оны соғысқа шақырып кетті. Мобилизациямен бірінші күні. Содан оғы сонда қайтыс болды. Оның бала шағалар қалды. Сол бірінші класстан бастап, мен орыс школына бардым оқуға. Екі школ болды, қазақ школы и орыс. Бірақ ғана біздің райцентрден сол қазақ школын көшіріп жіберді бір ауылға. Кеңес деген бір лесхоз бар соған. Неге көшіргенін өзіңе дейін білмеймін. Сонда қазақтың балалары көбі онда бармады. Сосын қалды, неде Ақкөлде орыс школын оқыды. Алған кеткендер аз болды. Бірақ ол жақсы школ еді, қазақ школы. Сонда оқыдым, оқығанда школьный интернат дейді. Ол сонда бір 7-8 бала болдық интернатта. Сол үкімет қамтамасыз етеді. Директор школы Козлов Николай Дмитриевич деген бір жақсы адам. Сол бізді әкеде болды, шешеде болды, оқыды, тәрбие берді. Сосын мені жіберді оқуға Ақмолаға. Не саясатты оқу енді біз, политпросвет работник дейді. Соған барып оқыдым. Отец вот с этих мест, с этого аула, тот аул, которого уже сейчас нет, это аул Костым, он находится здесь 3 километра в ту сторону. Вот оттуда он ходил
до войны еще по 10-11 километров в школу за лепешкой ходил по 10 километров. Это не сказки, это на самом деле так было. 1941 жылдың 22 маусымында фашистік Германия жасаған келісімді бозып, КСРО аумағына соғыс жариялап басып кірді. 1941 жылдың шілде айының 3-інде бүкіл кеңестік радиолардан соғыс басталды деген Сталиннің үндеуі таратылды. Бүкіл кеңестік республикалардан қазақ даласынан әскер жинақтала бастайды. 1941 жылдың жаз мезгілінде дәл осы жерден көптеген түбітек бозбалалар қырғын соғысқа аттанды. Біреуі әкесін, біреуі баласын, біреуі жан-жарын қимастықпен қоштасып шығарып та салып жатты. Алғашқы болып әскерге шақырылғандардың қатарында Сағадаттың ағасы Сағит та бар еді. Сағадат ағасымен бірге өз еркімен майданға аттануға тілек білдіргенімен, аудандық военком Сағадаттың жасы толмағандығын алға тартып кері қайтарады. 1943 жылдың басында Новгород түбіндегі орыста Сағиттің қайтыс болғаны туралы ауылға қаралы қағаз келді. Жалғыз бауырынан айырылған Сағадат қатты күйзеліп, еліне қайға келген Гитлер әскерін талқандау үшін майданға асықты. Кешікпей шақырту да келді. Бірақ оны бірден майданға емес, әскери училищеге баратындар қатарына қосады. Сағадат Түркменстанның Байрамалы қаласындағы пулеметшілер даярлайтын училищесінен бірақ шықты. Комиссия өттік. Денсаушылық жаман емес. Енді орыс школында оқыпасын орысша білеміз. Рептовый қазақ жігіттері болғанда. Содан шақырдым. Военный училищеге барасыңдар. Қайда баратынымыз? Военный училище екенін толқын білмейміз. Бірақ сұрады. Қалайсыңдар, алып жүресіңдер ме? Военный училище қиын болады. Онда күні түні оқу керек. Жарайды. Сосын ол жай сөйлесі де артан сұрағанда жоқ, от денсаушылығы подходит, барасың күші бітті. Содан ол кезде мынау Север мен Югтың арасында жол жоқ қой, шойын жол. Қарағанды білмейді, мынау Шу арасында жол болмайтын, шойын жол. Сол анау Ешелон мен Көкшетау, Петропал, Омбы, Новосибир, Семейді басып, Алматыны, анау Түркмения бардық. Мерзімінен бұрын әскери училищені аяқтап, 1943 жылдың 26 сәуірінде лейтенант погонын таққан Сағадат ендігі 157 жеке атқыштар бригадасы құрамында станокты пулеметшілер взводының командирі ретінде тікелей батыстағы майдан шебіне аттанады. 1943 жылдың мамыр айында Сағадат Нұрмағанбетов батальонына шабуылға шығу жөнінде бұйрық беріледі. Тіл алу барысында немістердің қарсы бетте пантон көпір салып жатқаны белгілі болған. Капитан Диденконың басшылығымен лейтенант Нұрмағанбетов взводы дәл осы нысанаға шабуыл жасайды. Нәтижесінде шабуыл аса сәтті аяқталады. Бұл Сағадат Нұрмағанбетовтың алғашқы шабуылы болатын. Но мне было 19 лет тогда. 19. Прибыл на фронт. Далеко от Армавира начали бомбежки немцев. И прямо скажем, это первая бомбежка была не из приятных. Как укрываться? Мы вроде в училище нас учили, а на самом деле мы это дело только начали. Ну, не поняли, не понимали мы, как это делать. Первый бой, это был на реке Курка, приток Кубани. Немцы там имели небольшой плацдарм на нашем берегу Курки. И вот здесь на минных полях подорвался солдат, первый я увидел. Это страшное дело. Но я потерял 3 солдат, по-моему, тогда сразу погибли они.
Это было большое переживание. 1943 жылдың 22 маусымында Краснодар өлкесінің Курка селосы маңайында аса ауыр орыс кезіндегі Сағадат Нұрмағамбетовтың әскери шеберлігі жөнінде 157-ші жеке бригаданың штаб бастығы подполковник Михаил Сафонов өзінің штаб бастығының жазбалар атты кітабында лейтенант Сағадат Нұрмағамбетов сенімді ақтауда. Бүгін оның взводындағы пулеметшілер жақсы жұмыс істеді. Олар жау қорғанысының бірінші траншеясына орналасқан біздің роталарды қарсы шабуылымен кері теріп тастамақ болған 40 гитлершілерді жойды. Және үш атыс нүктесін тұншықтырды. Орыс қызып жатқанда, екінші расчеттағы бірінші номер қатардан шығып қалғанда, Сағадат өзі пулеметке жата қалып, 2 сағат бойына жаудың шабуылына тойтарыс берді деп жазады. Сағадат Қожахметұлы басқарған батальон Днепр өзенінің жағасына бірінші болып кірді. Сондағы ерлігі үшін армия қолбасшысы генерал-полковник Жуковтың бұйрығымен Сағадаттың ер жүректігіне тамсана отырып кеудесіне Ленин орденімен алтын жұлдыз адап Кеңес одағы батыры атағын береді. Этот человек незаурядный, человек в высшей степени ответственный. И само по себе звание Героя Советского Союза говорит о большой ответственности, о большой воле при выполнении приказа старшего начальника. И не только по приказу, а по чести, по добросовестности. Никто его на фронте не гнал, никто не заставлял держать ворону, пока подойдет подкрепление. Это он делал по собственной инициативе. Как человек чести, как человек гордости, как человек в высшей степени представляющий, что такое война и что такое ответственность за судьбы своего народа. Больше всего жалел он и хотел, вернее, долго об этом мечтал. Но, к сожалению, не сложилось, чтобы его награды и победу увидел любимый брат, его единственный брат, старший брат Сагит. Но не довелось. Негізінде Нұрмағамбетовтардың кіші ұлы Сағадат әскери адам болуды емес, география және тарих пәнінің мұғалімі болуды армандаған. Әлемдік картаны көрсеткіш таяқшамен емес, Еуропаны жаудан азат ете отырып, барлық дала мен қаланы өзі басып өтті. Ол оңай болған жоқ. Әсіресе Берлин үшін күресте Сағадат Қожахметұлы үлкен ерлік көрсетті. Сол ерлігі үшін Нұрмағамбетовті полк командирі мен дивизия командирі екінші мәрте Кеңес одағының батырына ұсынған. Алайда белгісіз себептермен екінші батыр атағы берілмей қалды. Тек Ленин ордені ғана тапсырылған болатын. Апрельдің 26 күні біз Берлинге көрдік. Ого, земля командир батальона ман. Шпрея, возьмем бар. Вот если было кондежаете весь таз, он жагда, сол жагда, бар таз, таз. А он жагда форсирует эту умая мес. Сова я даже птер дайны жасап, жас вытык. Ну, суға да көп кетті қалық. Өткеннен кейін плаздарымы алып, сосын басталды соғыс бой в городе деген. Городта соғысы тіпті қиын. Дала емес. Олардың үйі, бұл Алматының үйінде емес. Бәрі кірпіштен бетон. Бірде-бірі жабысып тұр. Ал олар өздері етаж-етажда отырды немістер хабар берді. Фауст патрон деген, оны қазір бізде ондайларда бар, кейін бізде де болды. Фауст патрон деген несі бар, оружиесі. Сол танк жақындаған кезде, ана мұна терезеден шығады, атады моторына, и танк күйе бастайды. А пехота вообще өтіру оңай, онда бар асфальт қой.
Сол есте қалғаны канцелярия Гитлера. Сол үйде план жасалған. Нападение на Советский Союз. Вот сонда біздің қуанғанымыз. Вот сен бізді қиратам деп едің, міне сенің. Түбіңе жеттік осында. Ол оңай болған жоқ. Біз әдәуір адам жоғалттық. Но бірақ сол канцелериясын алып төделдік. 2 мамыр күні таңертең батальон командирлеріне полк штабынан хабар түседі. Рейхстаг тізе бүкті. Женіс күні жетті. Түске қарай полк командирі телефон соғып, Нұрмағанбетов жолдас, саған және бүкіл батальон жауынгерлеріне қуанышты хабарды жеткіземін. Жау женілгенім мойындап, капитуляция жасады дейді. Сағадат Нұрмағанбетов империя кеңсесі аймағының коменданты болып тағайындалады. Өз батальоны және бірнеше басқа да батальондар Сағадат Нұрмағанбетовтың қарамағына кірді. Оларға Гитлердің сарайын және жерасты бункерін және де осыған іргелес жатқан парк пен ғимараттары бар кварталды күзету әрі қорғау міндеті жүктелді. Империя кеңсесі ғимаратының коменданты болған Сағадат Қожахметұлына полковник Шевцов құпия тапсырма береді. Құпия тапсырма бункер жайында болатын. 1945 жылдың 40-йогінде Сағадат Қожахметұлы Берлиндегі әскери қызметінен 45 күндік демалыс алып, елге оралады. Туған жерін кім қияды? Дегенмен Сағадат Қожахметұлы Фрунзе атындағы офицерлер дайындайтын әскери академияға түсіп, оны 1949 жылдың қарашасында тамамдап, Түркістан әскери округ штабына қызметке жолдамалады. 1981 жылдың қаңтар айында Сағадат Нұрмағанбетовты Венгриядағы оңтүстік әскери аймақтың бірінші орынбасары етіп тағайындайды. Бұл кеңес әскерінің батыстағы бірінші эшелоны еді. Бұл жерде стратегиялық мақсаттағы ірі әскери оқу-жаттығулар өтетін. 1984 жылы зейнеткер жасына жеткен Сағадат Нұрмағанбетов туған еліне қызметке оралады. Мұндағы әскери жұмысты шаруашылық ісімен тығыз ұштастырып, миллиардтаған пұт астық науқанындағы күресінде солдаттар үлкен рөл атқарды. Астық өңірлерін Қонаевпен бірге жүріп аралайды. Еңбегі жоғары бағаланған генерал Нұрмағанбетов 5 рет Қазақ ССР жоғарғы советінің депутаты болып сайланып, партия съездерінде делегат болып қатысады. Где-то в 84 году я был назначен работать командующим Среднеазиатского военного округа. Вот округ, штаб его размещался в Алмате, естественно. Вот. Ну, как у всякого командующего, были заместители, естественно, никуда не денешься, как говорится, от них. Вот. Дело не в том, что они были, потому что это были действительно боевые соратники, вот. Это были боевые друзья в первую очередь. И, конечно, среди них первым человеком был Сагадат Кожахметович. И вот нам пришлось с ним работать в течение 3 лет. Я там в Алмате работал где-то около 3 лет. Он работал заместителем командующего войсками округа, выполнял ответственные, конечно, поручения, задания. Вот. Должностные его обязанности были очень такие, очень серьезные. И кроме того, еще у него была большая нагрузка правительственная. Ему правительство Советского Союза и, конечно же, и руководство Казахстана поручило еще и заниматься уборкой урожая, принимать целинные батальоны, так называемые, это огромное количество войск. Это где-то 500 000 – 1 000 000 на территории Казахстана работало людей. И вот, а машин сколько? Это тысячи, десятки тысяч машин, которые помогали труженикам села убирать урожай, естественно, его вывозить. Вот. И ему вот дополнительная нагрузка была Сагадату Кожахметовичу вот это, чтобы он курировал эти батальоны, эти войска, которые занимались уборкой урожая. Я вам скажу, это адская работа, это очень тяжелая работа. Вот мне вспоминаются годы Великой Отечественной войны на Кубани, на Украине, где видели тысячи гектаров хлебных нив. Душа радовалась, когда мы видели эти хлебные нивы.
Но, однако, сердце кровью вливалось, когда фашисты, отступая территории нашей страны, сжигали наших крестьян хлебные поля. Сейчас наши воины должны беречь эти хлебные нивы от того, как воин всецело изучил свою специальность, готов к защите своей социалистической родины. Если он не умеет защищать ее, значит, оберегаем мы свою землю, хлеб, мир, труд. Ему было присуще все. И забота о людях, и забота об организации проведения занятий по боевой подготовке, и забота об урожае Казахстана. Буквально все, чем жил Казахстан, этим жил и Нурмагомедов. Құрметті генерал, құрметті батыр, бұл кісі Бауыржан Момышұлы болады дейді. Сағадат, мен Бауыржанның алдында батыр да емесін, генерал да емесін деп, әскери тәртіп бойынша бірінші сәлем беріп, екінші ассалаумы ғалекім деп қолын созады. Ұшаққа отырғаннан кейін генералдарға дайындалған лайықты орнынан тұрып, орта қатардағы Бауыржанға көзі келіп, құрметті бауке, менің орныма келіп отырыңыз дейді. Отырғаннан кейін, қандай бұл сыпайы генерал, не деген парасатты текті жан деп, баукең іштей ойландым дейді. Оған дейін бұрын соңда ол кісіні көрмеп едім, сырттай тек қана естуім бар дейді. Бірінші характер ол адам, адамшылық болу керек. Адам адам сияқты қарау керек. Әсіресе мынау бастық болған кезде зікіру, айғай салу, өзіңді өзің жоғары ұстап, ананы төмен ұстап ол дұрыс емес. Ол тоже характер керек. Мен бастық болдым деп. Ертең оны алып бастаса, сенің алдыңда жорғалап жүреді. Әлі біз характерді алдым. Характер қай уақытта болсын, тура жолмен жүру керек. 6 маусымда СССР қорғаныс министрлігі отставкаға жібереді. 6-10 орынбасарға бекітілдім. Онда общей сложности 16 жыл орынбасар болдым осында. Средиземноморский военный округ. Одан кейін 4 жыл южный группа войск бірінші орынбасары главкома Будапештте. Одан келгесін қайтадан округті істедім. 89 жылдың аяғында округті жойды. Әгі басталды ғой, әгі перестройка ұшу. Қытай мен жағдай дұрсталғасын, оны жойды. Сосын бір жылдай запаста жүрдім де, қайтадан мені Верховный советке, одан да бұрында депутат бұнда 3 созов, 90 жылы депутат болдым. Председатель комитет по делам ветеранов военнослужащих деп. Сосын перестройкаға қайта құрылыс басталды. Сонда осы айғашудың арасында жүрдім, көп жұмыс істедім. Күллі военный вопростардың бәрін маған беріп қойды. Дәл осы кезеңде қазақ халқының алдында үлкен сын тұрған еді. Сол сынды қаймықпай өз мойнына алған Сағадат Қожахметұлы ендігі жерде тәуелсіз Қазақстанның қарулы күштерін қалыптастыру жолында ерен еңбек етті. 91 жылы басқа республикалар егемендік бізден бұрын алды. Біз асықпадық, біздің жағдайымыз басқа болды. 91 жылы комитет, государственный комитет обороны деген құрылды, соны маған председателі президент бекітті. А 92 жылы май айында, 5-7 май отқа мен министр қойды. Ага, вот намечается вооруженные силы, скорее всего, вы, наверное, будете министром обороны. Он говорит, Алмазбек, мне уже 66-67 лет, как я могу? Я говорю, ага, скорее всего, руководство республики примет такое решение. И как в воду глядел, когда в 91 году, в октябре месяце, создали сначала комитет по обороне, то правильное решение, мудрое решение принял тогда президент Республики Казахстан, что он назначил его председателем комитета обороны. Это было мудрое решение, потому что никто, кроме генерала-лейтенанта Нурмагомедова, не мог стать во главе
будущего Комитета обороны, будущего Министерства обороны. Потому что, обладая большим опытом, как участник Великой Отечественной войны, прошедший горнило боев с фашистами, оставшим живым, проработав долгие годы во всех частях Туркестанского, Силезианского военного округа, имея огромный опыт партийно-советской работы среди местного населения, только он мог возглавить. 1993 жылдың 5 мамырында Қазақстан Республикасы президенті жарлығымен Сағадат Қожахметұлына армия генералы әскери атағы беріледі. Ал 1994 жылдың 23 мамырында тұңғыш рет халық қаһарманы атағы беріліп, нөмірі бірінші нөмірлі алтын жұлдызға ие болады. Наш президент доверил самое тяжелое время создать наши вооруженные силы. И на сегодняшний день я могу с уверенностью сказать, что эту задачу генерал армии Нурмагомбетов с честью выполнил и передал рычаги управления другим руководителям военным. Вот, но в истории вооруженных сил Республики Казахстан, в истории нашей страны он остался и есть как первый министр обороны. Елбасы жоғарғы бас қолбасшы ретінде 92-ші жылы, 7-ші мамырда Қазақстанның қарулы күштері құрылады деген жарлыққа қол қойды. Бірінші қорғаныс министрі болып Сағадат Қожахметович Нұрмағанбетов тағайындалады деп солай жариялады. И сол уақытта бірден генерал-полковник атағын берді. Онда жөнсіз қалай құру керек, не істеу керек, ешкім білмейтін ол кезде. Өте үлкен қиыншылықтар болды ол кезде. 89%-ке дейін офицер генералдар кетіп қалды қарулы күштерден. Өте күрделі халықаралық жағдай, ядролық қару-жарақ бола ма болмай ма Қазақстанда деген. Бұл салаға өте үлкен көңіл бөлген түгел дүниежүзілік әлемдік үлкен державалардың басшылығы түгел қарады ма. Не болады ма Қазақстанда қала ма мынау? Соны бөлу, жою, не қалдыру, не істейміз деген сұраққа жауап беру керекпін. Осы түгел ауыртпашылығы қорғаныс министрі Сағадат Қожахметовичке шешуге тура келді. Бұл кісі туралы бәрі айтылып жатыр, жазылып, бірақ аз. Әлі айтылу керек. Бұл кісінің өмір баяны әр жас балаларға, бізге де үлгі болу керек. Бұл кісі тірі кезінде, мынау кеңес халық тараған кезінде, ең қиын ауыр кезде өзін үлкен міндетті алды. Бұны біз пешенемін жазған бұл бақыт нәрсе деп білемін. Он был действительно профессионалом. И он требовал тоже отношение к делу именно профессионально. Потому что не любил сам работы халтуры. И хотел, чтобы окружающие у него работали так же. И я думаю, что 91-е годы, после создания вооруженных сил в 92-м году, 93-94 годы, именно его авторитет, его именно такое принципиальное отношение дало нам возможность в кратчайшие сроки скомплектовать вооруженные силы Министерства обороны и быстро встать на ноги. Генерал Нұрмағанбетов тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі ретінде еліміздің төл армиясын, ұлттық қарулы күштерін қалыптастыруға бар күшін, ұзақ жылдарғы тәжірибесі мен білімін бір кісідей жұмсады. Әскери кадрлар жасақтап, оларды даярлайтын салалық оқу орындарын іске кірістірді. Ең бастысы, әскери доктринаның мақсатын, мәнін анықтап берді. Маған өзінің тапсырмасы әскер құрлардың алдында сен былай қыл. Бір сыпыра азаматтарды жина, бұрын сапта тұрған тәжірибелері бар, білімі бар. Осы қазірден бастап әскери доктрина дегенді жазуға кірісейік. Келешекте оны бәрібір қабылдаймыз, талқылаймыз. Сосын әскери құжаттарын дайындауымыз керек, заңдарын. Жарты жылдың ісінде елбасының тапсырмасы бойынша әскери доктрина дайындадық, төрт заңды дайындадық. 1992 жылы
желтоқсанның 21 күні, 22-сі күні біз әскери құжаттарын қабылдаттық. Сәкен доктрина туралы баяндама жасады 21 күні. Баяндама жақсы өтті, сұрақ қойылған жоқ. Ал тап со күні Сәкеннің ұсынысы бойынша мен қарулы күштердің негізгі заңын қорғауға мінбеге шықтым депутаттардың алдында. Бұл заң қарулы күштер қорғаныс туралы. 36 бап. Ал енді осы заң талқылаған уақытта әжептәуір дау болып тұрды. Әсіресе есімде бар, оныншы осы уақытқа дейін 19 бап қаражат бөлу мәселесінде тарлан депутаттарымыз қарсы шығып, бізге әскердің керегі жоқ, шекараны қалдырыңыздар, милиция болсын деген сөздерді айтты. Екі күн талқыланды, бірақ заң қабылданғанмен жаңа 19 статья қабылданбай қалды. Осы арада сағат Нұрмағамбетов шақамыз көп ерлік жасады. Өзі президентке барып, айтып түсіндіріп, президент қолдап, жаңағы біздің берген заң жобасын қабылдатуға қолын қойды. Бұның барлығы президенттің инициативасы. Неге? Бұл қиын жағдайда құрылған нәрсе. Дәл сол кезеңде осындай салмақты шешім қабылданбағанда, бүгінгі күні қандай жағдайда болатынымызды елестетудің өзі қиын. Бұл елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көрегендігі мен Сағадат Қожахметұлының іскерлігінің арқасында жүзеге асырылды. Әскери форманы шешпестен 60 жылға жуық халыққа қызмет етті. Ол еңбек демалысына шыққан күннің өзінде де жауынгерлердің арасында жүріп бақылады. Бақылағаны мәңгілік елдің болашағы ұрпағы үшін алаңдағаны. Хочется также сказать, что последние годы Сағадат Қожахметович, несмотря на возраст, он ездил по войскам, бывал в наших гарнизонах. Мы приглашали его на учения. Вот, и он очень с удовольствием смотрел и говорил, действительно, армия Казахстана выросла, армия Казахстана стала современной, что войска могут действовать на учениях, что техника боеготовая, что идет очень хорошая подготовка офицерского корпуса. И для нас эта его оценка была очень высокой и ощутимой. И мы получали оценку своей деятельности из его уст. Это очень высокая оценка. Еліміздің еңсесін көтеруде аянбай тер төккен Сағадат Нұрмағамбетов атын алған Астанадағы жасұландар мектебі қазақтың жас сарбаздарын даярлап жатса, Сағадат Нұрмағамбетов атындағы халықаралық қоғамдық қор еліміз үшін өзбей жұмыс жасауда. Конечно, когда, будучи акимом города Астаны, по поручению президента, занимаясь строительством училища Жас-Улан для молодых, для школьников, для подготовки, значит, молодых военнослужащих, будущих военнослужащих. И когда президент определил, что эта школа Жас-Улан будет носить название Героя Советского Союза, генерала армии, значит, Сағадата Нұрмағамбетова. 2014 жылдың 14 мамыр күні Қазақ ұлттық ғылым академиясының тарихи институтының конференц залында Қазақтың тарихи тұлғалары жөнінде, Қазақтың батырлары жөнінде ғылыми конференция болып, сол конференцияда ынталы топтың ұсынысыменен конференцияның қорытындысы бойынша патриоттық қор құру жөнінде ұсыныс болып, сол ұсыныс ары қарай қолдау тауып, сол патриоттық қайырымдылық қор құру жөнінде шешім қабылданды. Бұл қайырымдылық қорды сол конференцияға қатысқан Қазақтың үлкен ұлт мақтанышы тұңғыш қорғаныс министрі Сағадат Қожахметұлы Нұрмағамбетовтың атынан құру жөнінде ұсыныс болып, сол қолданып, сол кісінің атынан қор құрылған болатын. Алғашқы қордың жұмысын Нұрмағамбетовтың өмір жолын әлде де толық зерттеу жөнінде жұмыстар жасалды. Ұлт мақтанышы деген фотоальбом кітап дайындалып шығарылып, Сағадат Қожахметұлының екінші рет Совет одағының батыры
атағына ұсынылған наградной листе табылды. Сондай құжаттары бола тұра, не себептен ол берілмей қалған әлімдерін құпия деп есептейміз. Бұл кісі қайда жүрсе де егеменді еліміздің әскерінің қамын ойлап, әр уақытта содан құлағдар болып, ізгі жақсы жұмыстарының басығасында болуға тырысты. Сағдат Қожахметұлының атына Кушинскідегі әскери академияны беру туралы сауал көтеремін деп өтіндім. Әрине мен оны құп алдым. Сәл уақыттан кейін Сағдат Қожахметұлы маған телефон шалды. Амандық саулық сұрасқаннан кейін Бақытбек, ол қандай мәселе көтеріліп жатыр? Соның қажеті бар ма? Қаншалықты ол қажет? Менің атымда бар ғой ондай мектептер. Сен соны берген бір маған көмегің болсын, соны тоқтатса салсаң қайтеді деді. Мен іштей ойладым, шынында да бұл мансапқа, атаққа, шенге өзін алыс ұстап тысқары бір қарапайымдылығы, қанағатшылығы ма деп ойладым ағамызды. Адам болғасын енді, адам вообще принципі қанағат болу керек. Ол тоймайсың дүниеде. Осы өзің ұстап кішкене. Қанағатты ол жеттім, осы болады. Осы менен шамам келгенше халыққа көмек беруім керек, жастарға тәрбие беру керек. Қазақ халқы үшін Сағадат Нұрмағанбетов аты аңызға айналған батыр. Даңқты қолбасшы болса, балалары үшін асқар таудай әке болды. Дидас Әлеуінесу Сағадат ағамыздың күшті үлкен тірегі болатын. Енді өкінішке орай ол кісі қайтып кеткенде Сағадат ағамыз Нью-Йоркта. Нью-Йоркта онда баяндама жасауға тиісті. Сол жерде болғанда Лидас Әлеуіне қайтып кетті. Ол кісі мына шетелде жүргенде біз хабар берген жоқпыз. Тостық. Енді екінші күні келетін уақыты, сонда өзім түнде қарсы алдым ол кісі аэропортта. Енді түнде болғаннан кейін шошып кетті ол. Не болып қалды деп мен қарсы алып отырмын ғой. Бірден хабар болды. Мен айттым, мен шығарып түгел дұрыс Сағадат ағамыз жаныңызды былай шығарып ішімнен маша шыққаннан кейін сол хабар берді. Өте қиын болса да мен таңғалғаным, ол кісі сондай шыдамды ғой енді. Көзіне жас алмай шыдап келді. Тыңдап деп үндемей үйіне, сосын үйіне келгеннен кейін Лира Сәлемова жатқан бөлмеге кіргеннен кейін ол кісі мына көзіне жас алып, сондай бірінші рет көрдім сондай ол кісінің көзіне жас алғанын. По характеру мне что нравилось, у него чисто сибирский характер был, прямолинейный, твердый, добрый. Но когда надо было, он будет жестким, а даже жестоким. Ну, папа очень любил свою семью, конечно, любил меня. И с детских лет мы всегда слышали о том, что главным, наверное, является это труд. Он был очень большим интернационалистом и нас воспитал в таком же духе. Не должно быть какого-то преимущества одной нации над другой никогда. И войну, как он говорил, всегда победила дружба и сплоченность всех народов. Поэтому вы должны расти в духе интернационализма. На повторную операцию, когда направился в Астану, я у него уже был трижды. И в последний момент, когда вот ему в тот день должны были делать операцию, в 9:30 накануне он ночью позвонил и говорит: «Мелис, я хочу тебя видеть». До этого я несколько раз там был в Астане у него, в клинике. Его готовили к операции, но состояние, конечно, тяжелое было. И вот я рано утром первым рейсом вылетел. Я оттуда прямо с аэропорта к нему в больницу. Там уже знали, что я приеду. Ну, я, собственно, там тоже всех уже знал. Неоднократно бывал там. И вот, ну, я понял так, что он попрощаться уже пригласил. Потому что уже состояние здоровья. Ну, он еще мог говорить. И вот он единственное, что сказал, так за руку взял и говорит: «Я прошу, чтобы похороны, панихиды были строго по-военному. Я тебя очень прошу».
И сделали все, как должно быть достойному человеку, по-военному, чисто, строго, в соответствии с требованиями уставов, воинских ритуалов. Еліміздің бір ерен азаматынан айрылдық. Тәуелсіздік жылдарында біздің жанымызда болған нағыз отанын сүйетін ер, еңбегіменен, қажырлығыменен, батырлығыменен елдің есінде қалған Совет одағының батыры, халық қаһарманы, Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі, кейінгі ақырғы деміне дейін Қазақстанның тәуелсіздігін қолдап, істеп жатқан шараларды қолдап жүрген Қазақстанның аяулы азаматы қаза болды. Еске алайық. Чистой души человек, патриот. Вот. И сказать какие-то моменты, вот чтобы, ну, смотришь, вот вспоминаешь, ну, во всем пример, во всем пример. Это, конечно, большая утрата для всего казахского народа, для всего Казахстана, потому что ушел из жизни именно не просто военачальник, большой военачальник, я считаю, что это ушел государственный деятель, и, как я сказал, вместе с ним ушла целая эпоха, эпоха фронтовиков, участников Великой Отечественной войны. Он был истинным патриотом и преданным человеком. Не зря, наверное, верховный главнокомандующий ему доверял в те трудные моменты. И до конца жизни он был всегда с нами, всегда нас направлял, учил. Но просто ушел из жизни самый большой друг. Такой человек, который, ну, это и плечо мое, и опора, и защита. Просто, конечно, большая пустота, которая, естественно, не заполнит никто. Бүгін біз сіздермен Кеңес одағының батыры, Қазақстан Республикасының тұңғыш қорғаныс министрі, халық қаһарманы, армия генералы Сағадат Қожахметұлы Нұрмағанбетовке ескерткіш ашу рәсіміне жиналып отырмыз. Бұл батырдың 90 жылдық мерейтойына арналған аса маңызды іс-шара. Ескерткіш талантты сардар, дарынды қолбасшы Сағадат Қожахметұлына көрсетілген үлкен құрмет. Халқымыз батырдың еңбегін ешқашан ұмытпайды. Қазақ халқы бақытты халық. Алтын құрсақ аяулы аналарымыз Сағадаттай сардарды дүниеге әкелсе, оның әскери қалыбы, ерлік рухы бүгінгі бізге, ертеңгі жас ұрпаққа аманат. Иә, өзі жанын бере қорғаған асылдарының бірі қазақ жерін бізге тастап, ортамыздан ұлы батыр кетті. Бұл өмірдің жазылмаған заңдылығы, бірақ ерлігі мен есімі өлмек емес. Даналығы мен даралығы, дүйім дәуірге үлгі болған батырдың елім деп соққан жүрек күліпілі ұлы дастанға айналды. Тоқтатып күйді, тағалап нұрды, салтанат күйді, сана лақтырды. Сұмпайы соғыс сахнасының сардары болып, Сағадат жүрді. Жаудың да жеңіп батыр атаңын, бағы дасты батыл атаның. 21 жаста жауынгер жігіт қан жығалады батыр атағын. Қалаған жеңіс қанағат нұрды, қайыс бас қайсар қанағат қылды. Қошеметтердің қақ ортасында қабылан жүрек Сағадат тұрды.